АКШ-та алғаш рет тағамға жануарлардың гендік модификацияланған ағзаларын қолдануға рұқсат берілді. Осылайша америкалықтар өзге ағзаның ДНК-сын ендіру арқылы өсірілген балықты жей алатын бұл. Мамандар оның нәрлік және биологиялық қасиеттерінің өзге азық-түліктерден еш айырмашылығы жоқ екен деген қорытындыға келіпті. Енді алдағы уақытта бұл өнім Канада мен Панамада өсірілмек. Ал сатылымға тек 2 жылдан кейін ғана шығарылады деп күтілуде.